Құрметті де қадірменді қонақтар, біздің әулетімізде үлкен қуаныш. Құрметті ағайын туыс, нағашы жұрт, құда жекжат жиен бөлелер, бауырлар мен жора жолдас, дос құрбылар, ұжымдастар мен көршілер. Сіздерді асқар таудай әкеміз Әлібектің 63 жасы мен аяулы анамыз Гүл Жарқынның 60 жас мерейтойына және отау құрғанына 40 жыл толуына орай жайылған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Кел ағайын, қуаныштан қалмаңыз, қуанышты қуанышқа жалғаңыз. Шақырамыз мерейтойға келіңіз, шалқып тасып тілек айтып беріңіз. Той салтанаты 2023 жылы 31 мамыр күні сағат 19:00-де басталады. Мекен жайымыз Шиелі кенті, Тенгри мейрамханасы. Той иелері Молдабековтар әулеті. Сіздерді асыға күтеміз.